Теңіз жағалауына демаламын деп барып, өзге елде тентіреп қалған 9 қазақстандық елге оралды. Таңертең ұшақтан түскен олар алдымен уайым қайғыны сейілткен елшілікке алғыстарын жаудырды. Естеріңізге сала кетейік, Жетісу авиа деп аталатын турагенттік 12 отандасымызға жалған жолдама сатқан. Саяхатшылар алданғанын Түркияға барғанда бірақ білет. Қазір отандастарымызда сан соқтыртқан туристік фирманың 23 жастағы менеджері қамауға алынды. Жуырда отбасын құрып, балайын теңіз жағалауында өткізгім келді. Саяхаттамақ түгілі тентіреп кеттік. Абыржыған күйде бірінші консулдыққа хабарластық. Ести сала елшілік барлық көмекті жасады. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай, аман есен Астанаға ұшып барамыз. Ел үкіметіне рахмет, азаматтарына қолдау көрсетті. Әйтпегенде не істер едік? 12 адам 6 миллион теңгені турагенттікке санап бергенбіз. Соңы осылай аяқталды. Бір ғана менеджердің қателігі болғандықтан біз туристік фирмаға ешқандай кінә артпаймыз. Маңдай терімізбен тапқан қаржымызды толық өтеп берді.